көрнекті композитор Әбіләхат Еспаевтың «Ұстазым» әні мұғалімнің алдын көрген барша тыңдаушының әнұранына айналғандай. Өйткені қанша уақыт өтсе де мектеп өмірі мен ұстаз ұлағаты дегенде бірден ойға оралатыны осы әуен. Әбіләхат Еспаев «Ұстазым» әнін мұғалімдердің съезіне арнап бір түннің ішінде жазып шығыпты. Әннің алғашқы орындаушысы Жамал Омарова болды. Ұстазым менім, ұстазым, өзіңмен өткен қыс жазым, қалдырған ізің мәңгілік, жадымда тұрар жаңғырып. Ұстазым менің, ұстазым. Бұл кісінің әндері көп қой. Мысалы осы ұстазым деген әнді ұстазым менің ұстазым деп біз кішкентай кезімізде бірінші класстан бастап айтқанбыз. Енді біздің балаларымыз айтты, енді біздің немерелеріміз айтып жүр. Соған қарағанда ойлаймын, бұл мәңгі бақи, бұл ән тарихта қалатын ән ғой. Әнсүйер қауым ұстазым әнін Ақбота Керімбекова орындаған нұсқада да жылы қабылдағандай. Компьютерлік әрлеуі, дыбыстардың өңделуі әннің сынын бұзбаған. Ұстазым менің, ұстазым, өзіңмен өткен қыс жазым. Бұл қазақ эстрадасына енді ғана қосылған Амади тобы. Топтың ән қоржынына кіретін алғашқы әннің бірі Әбіләхат Еспаевтың «Ұстазым» әні. Ұстазым әні жарыққа шыққанына жарты ғасыр өтсе де мектепке, мұғалімге деген құрметті еселеп тұратын, тыңдаушысын жоғалтпайтын өлмес туынды боп қала бермек.